Мәһір дегенді кейбір жерлерде естіп қаламыз, сыйлық деп айтып жатады. Бірақ ғұламалардың бізге түсіндіріп берген бойынша айтатынымыз, ол сыйлық емес негізі. Егер сыйлық болатын, мен өзімнің жұбайыма, өзімнің мысалға жақсы көрген келіншегіме мәһір беретін болсам, және ол сыйлық болатын болса, өзіме не әперсем де, ол 10 доллар тұра ма, 1000 теңге тұрады ма, мен өзім шешемін, себебі мен сыйлық жасап жатырмын. Бірақ бұл сыйлық емес, бұл мәһір дегеніміз болашақ жардың, ол неке қиылып жатқан уақытта да берілуі мүмкін, келісіп кейін алса да болады. Ол өз талап етеді. Яғни бұл күйеу жігітке талап етілетін нәрсе. Оның ең жаңа аз мөлшері шариғатта 10 дирхам деп келеді. Мысалы бір дирхам ғұламалар айтады 3-3 жарым грамм деп. Сонда 10 дирхамыз 30-35 грамм болып есептеледі. 30-35 грамм күміс. Ең төмені. Әрине ол үй сұраса да, көлік сұраса да, алтын сұраса да өзі біледі. Және ол өзі талап қойып сұрағаннан кейін күйеу, ей мен сен жаңа баяғыда бір алтын әперіп едім ғой, қайақта деп сұрауға ақысы жоқ. Сіңілісіне беріп жібере ма? Ата анасына беріп жібере ма? Сатып жібере ма? Бір нәрсеге қолдана ма? Ол сол келіннің, қыз баланың өзінің жеке меншігіндегі сатып алып есептеледі. Енді неке қиылған уақытта егер мәһірді сол уақытта беретін болса, әрине жақсы. Бірақ кейін беремін деп келісетін болса, оған да рұқсат етіледі. Бірақ уақыт өте келе, мысалы күйеуі дүниеден өтіп кететін жағдай болып мәһір бере алмай қалса, күйеуінің қалған артындағы дүниесінен мына менің мәһірім деп алуға ақысы бар. Яғни ол міндет болып есептеледі.